керемет. Фараны бола ма? Фара, фараны әрине болады. Фара. Вау, Ерасыл, күшті. Өткен жолы жұптық ұсынысты дұрыс жасай алмай қалғаны, не бүгін орын толдырып жатыр. Жұптық ұсынысты дұрыс жасай алмай қалдым, сол үшін бір көңілімді білдіргім келді. Және де, на, сыйлық саған, аза болса көптей көренді. Тақ берсеңші өзіңіз. Тақ бер. Алқа болса. Алқа ғой, е? Иә. Әдемі. Не болды, Ерасыл, көмектесейін бе? Ана, аша алмай кеттім ше? Қолыңыз дірілдейді ғой кеткен. Иә, асуға түсінбеймін. Түсінбейсіз? Иә. Бұл білесік қой негізі? Ба, білесік па, иә. Мамам таңдап берген ғой? А, анаңыз? Иә. Вау. Рахмет көп-көп. Жайғасыңыздар. Ұнады ма сізге аяулым? Иә, ұнады. Иә? Рахмет көп-көп. Гүл шоқтары, білезік, ол жерде жүректің суреттері. Иә, енді бізде... Анаңыз таңдап берді, иә? Иә, анам таңдап берді. Бізде таныстық негізі жақсы болып жатыр. Ешқандай бір арамызда суықтық жоқ, бәрі керемет. Қыз да ұнап жатыр, өте тәрбиелі, өте жақсы қыз. Бірақ кейде моменттер болады да енді. Жұп болған соң... Арамызда енді ұтсаяқ сылдырламай тұрмайды дейді ғой, арамызда бір әңгімелер болып қалады. Алдындағы енді Тимурдың үміткер келді ғой, сол кезінде менің реакциямды айтады, не реакция анау дейді да маған. А, сіздер реакция беріп қойдыңыз ба? Е, мен не жалғыз қамома десем? Е, енді бір қандай әдемі қыз деп реакция беріп қойдым. Реакция бермеске болмады енді ол жерде, мойындау керек. Е, Жанна ханым, мен... Иә, Ерасыл жұп болғанда мен болмадым ғой эфирде, және де бірінші рет көріп отырмын, қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Ерасылға айтқым келеді, жалпы Ерасыл шынымен де жақсы ер азамат, мен сізді молодец дегім келеді, потому что көп деген жігіттерге үлгі ретінде, үлгі аласың сен. Қанша айдан бері отыр, үміткерлер келеді, ой, ана ұнамайды, ана қыз мынандай, мына мынандай, а сен келдің сразу жұп болып кеттің, это очень классно, молодец. Аяғын берсін деймін да, күшті болсын деймін. Ұзағынан сүйіндірсін. Ұзағынан сүйіндірсін. Бірақ мен үміткерді мақтан көріп тұр, бір қолы, мен үміткерді наоборот қызды мақтап өтейін, қандай қолы, ананда предложение істеді, қолында ешнәрсе жоқ, предложение істеді, онда да ештеңе істемей, бір сондағы, бізден мен представляемін, не болса, енді бір түртіп айтпай қой, егер ондай болса, по-любому, нет, не надо деп шатындар, болады ау деп ойлаймын, молодец, осы қарқынынан тайма, негізі сені саған сұрақты, сені реально. Өмірде де характерің осындай ма, или просто бірек мәрте шығып, сен мұяқта эфирде маған анда не істемесін, халық сөйлемесін деп, сонда сыпайлық көрсетіп атысын ба? Өмірде де сонда тұйықтау, аз сөйлейтін сондай қысын ба? Жоқ, енді түрім мош солай құсайтын шығар. Жоқ, сен өзіңнің поведениең, өзіңнің ұстауыңға қарап айтады, анда лишний раз сөйлемеу, тұйықтау, өзіңнің ұстауы, сыпайлықты көрсетіп, Үміткер қобалжып отырған болар, осы мен екінші рет па, үшінші рет қана студияда шығар, сол себепті де ойлаймын, бірақ Диана ханым мен көр алмаушылық емес, еш нәрсе емес, просто мен сенбеймін бұл жоққа, Диана ханым. Сенбейсіз бе? Иә, себебінде өткенде, иә, біз сені бірінші рет караокедан көрдім, иә, мен бір суықтық байқаған сияқтымын, Диана ханым Ерасылдан бір ерігіп отырып жасай салған сияқты ма сол кезде, или халықтың сөзіне еріп па, нақты қатысушылардың қолдауына бола ма, солардың сөзіне намыстанып құр намыспен бүйтіп ұсыныс жасай салған сияқтысың, Ерасыл, сен сұлтан, сен сенбеймін деп жатырсың ғой, саған да біраз адам сенбейді сол сияқты ғой, это нормально, это правильно, сенің пікірің ғой. Мен наоборот бүйтіп айтқым келеді, басында Ерасылды мен жақтырмайтын, мынау қандай бала деп ше, Диана ханым, сөйтіп жақсылап бұрынғы эфирларымды қарап шықсам, екі жыл бұрынғы тура өзім сияқты андай екен ғой. Негізі қолдаймын, бұл жігіт андай да решительно прям вовремя келді, түсінді, мына қызбен бірдеңе